Бүгінгі жиынның қарары бірінші. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің және мәслихаттарының 2023 жылғы 19 наурызда өткен сайлауының нәтижелері заңсыз деп танылсын. Қазіргі Қошановтың басқарып отырған парламенті легитимді емес деп саналсын. Келісеміз бе? Онда жеке-жеке дауысқа салайық бар нәрсені жоқ соңына бір салайық па? Жақсы. Қол соғуларыңыздың өзінде келіскендіктің белгісі, бірақ соңында дауысқа саламыз. Екінші. Қазіргі заңдық жолмен сайланбаған бұрмалаумен аманаттың және сол аманат сияқты партиялардың өкілдерінен құралған парламенттің бекіткен үкіметі, яғни Смайловтың үкіметі ешқандай сын көрмейтін әлжуаз үкімет, сондықтан оларға сенімсіздік білдірілсін деген талап қоямыз. Қолдаймыз ба? Үшінші, мына тәуелсіздік алаңы бұдан кейін қан төгістің, қақтығыстың алаң емес, бейбіт келісімге, мәмілеге келудің алаңы болсын. Осы алаң бейбіт жиындар, митингілер алаң болсын. Алматы қалалық мәслихаты өздерінің бұрынғы шешімдеріне ма, қаулыларына ма түзетулер енгізсін. Бұл алаңға халық, Алматы тұрғындары қай кезде келіп жиын алып өзінің көзқарасын білдіремін десе ешқандай кедергі жасалмасын. Ол үшін Алматы қаласының әкімінің алдында тәуелді болып тіпті ескерту де берілмесін. Ақпарат құралдары айтып жиналатын кезінде жинала берсін. Шынайы демократия сонда болады, шынайы халықтық үкімет сол кезде болады. Еркіндік болған кезде азаматтардың конституциялық құқығы қорғалған жерде ғана құқықтық шынайы демократиялық мемлекет болады. Төртінші мәселе. Қазақстан Республикасына қазір жасыратыны жоқ қауіп қатер төніп тұр. Ол іштен де сырттан да бар. Ол қауіп қатер сепаратистер арқылы жүзеге асырылады. Сондықтан Қазақстан президенті Тоқаев еліміздегі сепаратизмнің қандай да бір түрлері болмасын, соған қатаң тыйым салсын. Ол үшін сепаратистерді қамасын, заңмен жазаласын. Ал сепаратистерге қарсы патриоттық үн қосып жүрген билеп төстеушілердің заңсыздық әрекеттеріне қарсылық көрсетіп жүрген, елде өзгеріс болу үшін күресіп жүрген саяси тұтқындардың ешқайсысы түрмеде отырмасын, олардың бәріне бостандық берілсін. Бұл жерде мен әрқайсысының аты жөнін айтып түгендеп жатпаймын, өйткені оның бәрі осы жерде жиында аталды. Тағы да бір мәселе. Бұл мына халық парламенті. Бүгінгі митингін ұйымдастырушы халық парламенті деп есептеңіздер. Ол Ырысбек Сәрсенбай, немесе Мұхтар Тайжан екеуі ғана деп ойламаңыздар. Халық парламентіне кімдер кіреді? Халық парламентіне өткен сайлауға, мәжіліске, мәслихатқа қатысқан, халықтың сеніміне ие болған, біршама дауыс алған, бірақ биліктің құйтырқы бұрмалаушылығының салдарынан тиісті орындарға мандат алынбаған азаматтар, осында көп жылдардан бері қарай күресте жүрген тәуелсіз азаматтар, еркін ойлы азаматтар, қоғамдық белсенділер кіретін халық парламентінің ары қарай жұмыс істеуін, олардың бастамаларын қолдайық. Біз сіздерді соған шақырамыз. Енді көпшілікке арнап айтатынымыз, қорқатын ештеңке жоқ. Бойларыңыздағы үрейді кетіріңіздер. Міне бүгін қаншама адам жиналып тұрмыз осы жерде. Бұдан бұрынғы жиынға да халық парламентін жиналғанбыз. Осында бүгінгі қарағанда екі есе аздау болатынбыз. Бүгін екі есе көппіз. Ертеңгі жиындарға бұдан 10 есе, 20 есе көп болатынымызға біз сенімдіміз. Біз биліктен қорықпаймыз. Қорыққан билік халықтан қорқа берсін.
Енді оның арзанда тағы бір сөз бар. Оны айтпай қояқ, бала кезде айтатын. Аулақ кетсін. Халықтың мазасын алмасын. Конституция жасасын. Әділеттілік жасасын. Заңдылық жасасын. Осы айтылған мәселелерді тұтастай дауысқа саламын. Қолдайтындарыңыз қол көтеріңіздер. Бәріміз бір ауыздан. Полиция келіңіздер, полиция бір кетсін. Артында байқа. Полковник мырза келіңіз, бір кетсін. Атқа атқа теңдер, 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 теңдер. Асан Мирас теңдер атқа қарай. Жақсы өтуіне, қоғамдық тәртіптің сақталуына, сырттан бақылап қызмет көрсеткен полиция қызметкерлеріне көптен көп рахмет.